Өңір имамдарына тұжырымдама түсіндірілді. Рас, еліміздің дін саласындағы 2017-2020 жылдарға арналған тұжырымдамасының мазмұны ауқымды. Құжат жобасында аталған саладағы мемлекеттік саясаттың басымдықтары нақтыланған. Бұл жайлы Кенесхан Қажы мешітінде өткен семинар барысында айтылды. Қазір діни бірлестіктердің қаржылық, шаруашылық және үгіт-насихаттық қызметінің ашықтығын қамтамасыз ету бойынша талаптар нақты белгіленген. Сонымен қатар зайырлы даму қағидаттарын нығайту жұмыстары жалғастырылуда. Атап айтқанда, зайырлы мемлекет діни бірлестіктерінің ішкі істер мен ережелер мәселелеріне араласпайтыны, аруждан бостандық үшін жағдайлар туындататыны туралы да айтылған. Әйтсе де, мемлекет діни бірлестіктердің мазмұндық және қоғамдық қызметін реттеп, бақылап отырады. Заңдар мен мемлекеттің мүдделерін сақтау талап етеді. Сонымен қатар басқосу барысында діни ұрандардың жамылған кейбір діни ағымдардың экстремистік идеологиясына қарсы тұру жүйесі де сөз болды. Ал тұжырымдаманың екінші бөлімі дін саласындағы мемлекеттік саясаттың негізгі қағидаттары мен жалпы тәсілдер деп аталады. Бұл бөлімде өз ішінде үшке бөлінген. Яғни дін саласындағы мемлекеттік саясатты дамытудың негізгі қағидаттары. Дін саласындағы мемлекеттік саясаттың дамыту жалпы тәсілдері. Сондай-ақ тұжырымдаманың іске асыру кезеңдері және күтілетін нәтижелер. Үшінші бөлім тұжырымдаманы іске асыру көзделетін нормативті құқықтық актілердің тізбесі болып табылады.